Алматы облысының Еңбекшіқазақ ауданында 1500 адам алимент төлеуден жалтарып жүр. Олардың жалпы қарызы 48 миллион теңгеден асады. Борышкерлердің кейбірі жұмыс жоқ деп ақталады. Басқалары табысын жасырып, жалған ақпарат береді. Енді құзырлы орган қызметкерлері қашқын әкелерге жұмыс тауып беріп, қарызын өтеуге көмектеспекші. Сөйтіп, жергілікті прокурорлар бос жұмыс жәрмеңкесін өткізіп, баласына тиісті берешекке белшесіне батқан азаматтар шақырылды. Тілшіміз Мирас Мұқаштың материалы. Рустам Тақтиев 39 жаста, ер жетіп қалған екі ұлы бар, алайда жұмысы болмағандықтан бірнеше уақыттан бері алиментін төлемеген. Енді жәрменке арқылы авто электрик мамандығын игеретін болды. Үш ай бойы тегін оқиды. Мемлекеттен оқуы мен жолақысы үшін ақша алып жұмысқа орналасады. Кәсіп ашамын десе үкімет тарапынан несие де беріледі. Жұмысқа кіріп осында келгенім сол ғой. Жұмыс болмаған соң төлемесе маған да ол нагрузка түседі екен. Оказывается, жұмыс болса уже без проблем, элементы төлеймін. И уже исполнительдер маған звандамайды, уже спокойно жүрем. Өзімде, ну, балдарға уже помощь болады кішкене. Бұл ауданда тек алимент емес, көлігінің айыппұлын немесе жеке мүлкінің салығын төлемеген 5755 тұлға бар. Олардың мемлекетке қарызы 200 миллион теңге. Ал осы берешекті қайтармаған жағдайда әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Оған бағынбаса, 2 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. На борышкерлер өзінің қарызын өтемейді. Сол себептен бұларды жаңағыдай әкімшілік және басқа да қылмыстық жауапкершілікке тартқанша осылай бірінші жұмыспен қамтып, одан кейін барып, олардан жаңағыдай қарызын өндіру деген сондай іс-шарамен осылай өткізіліп жатқан жәрмеңке бүгінгі таңда. Жұмыссызбын деп оңай сылтау айтып, еңбек етуден жалтарып, алименттен қашып жүргендер үшін жұмыс жәрмеңкесі зор мүмкіндік берді. Құрылысқа дәнекерлеуші, шаруаға астық жинайтын жұмысшы, трактор жүргізушісі, электрик, аспаз сияқты мамандарға сұраныс көп. Ерінбеген адам үшін Еңбекшіқазақ ауданында екі қолға бір күрек табылады. Көше сыпырсаңда еңбек ет. Ең бастысы арланбау керек. Өйткені мемлекет алдындағы қарыздың орны бір бөлек, ал перзент алдындағы парызды ешқашан естен шығармау керек. Жәрменке соңында 20 азамат тұрақты жұмысқа орналасты. Енді олардың тапқан ақшасы жырақта жүрген балаларына аз да болса сеп болады. Ең бастысы алимент әкелерді жаппай жазаға тарту емес, қарызын өтеуге қарайласу міндетіміз, дейді прокурорлар. Мирас Мұқаш, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.